Қазақ-қырғыз шекарасын демаркациялау туралы шарт заңды күшіне енді. 20 жылға созылған мәселеге биыл нүкте қойылып, елімізбен шектесетін 5-ші мемлекетпен ел іргесін айқындаудың құқықтық процедурасы осылайша мәресіне жетті. Екі ел шекарасында қазіргі ахуал жайлы Сәбит Әлдебайдың бейнематериалы. Қой қоралас, жан аралас, бауырлас қос ел арасында демаркацияланған шекараның сызығы 1257,100 7 шақырымды құрайды. Осы шегенделген шекараның бойында осындай 683 шекара белгісі мен 1055 шекара бағандары орнатылған. Келісім бойынша қос ел әрбір 10 жылда осы шекараның сызығын тыңғылықты тексеріп тұруы тиіс. Шекарашылар екі ел арасын қалтқысыз күзетеді. Заңсыз өтпек болғандарға тосқауыл күшті. Күніне екі рет мемлекет шекара сызығын тексеру мақсатында шолғын шекара наряды жіберіледі. Шолғын шекара нарядымен із бақылау жолағын тексереміз. Сонымен қоса инженерлік құрылғылардың ақаусыздығын тексеріп отырамыз. Қаратаудың қапталы мен Алатаудың аңғары арасындағы шектескен аймақта 10-ға жуық өткізу бекеті бар. Далалық жерде 30-дан астам шекара заставасы бой көтерген. Бұған дейін қалыптасқан геосаяси жағдай шекарашылар үшін де қиындық тудырып келді. Енді даулы деген учаскелер екі жақты келісім арқылы толығымен шешілді. Осы Жамбыл облысына қарасты шекараларда алдын даулар көп болатын. Өздеріңізге мәлім, мына Жасөркен елді мекені бар, Тараз қаласының маңындағы. Сол жерде шиеленіскен жағдайлар көп туындап тұратын. Қазір келісім шарт арқылы біз өзіміздің мемлекеттік шекарамызды нық айқындап, шекара белгілері орнатылды. Шекараны шегендеу туралы құқықтық шартқа қос елдің президенті Астанада қол қойды. Былтыр шекара сызығын халықаралық деңгейде бекіту үшін ауқымды жұмыстар жүзеге асты. Жылдар бойғы келіссөздер нәтижесінде биыл Қырғызстан тарабы аталған шартты бекіткенін хабарлады. Шекараның түйісу нүктелерін халықаралық құқықтық рәсімдеу бауырлас елдердің өзара сыйластығы мен теңдігін нығайтып, аумақтық тұтастығына негіз болмақ. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.